Ұлттық лигада өнер көрсетіп жүрген елордалық Астана баскетбол клубы осымен 3-ші жыл қатарынан Қазақстан чемпионы атанды. Жалпы маусым барысында 5 баскетбол командасы өзара бақтарын сынады. Плей-офф кезеңінде ақтық сынға Астана және Атырау Барыстары сүрінбей шыққан болатын. Екі ұжымда чемпионаттың финалында барын салды. Нәтижесінде 73-64 есебімен астаналықтар жеңіске жетті. Ұлттық лигадағы ойын жылма жыл қызықты әрі тартысты болып келеді. Командалар жақсы ойын үлгісін көрсетуде. Оған бүгінгі кездесудің есебі дәлел. Ел чемпион атағын сақтап қалғанымызға қуаныштымыз. Ендігі мақсатымыз ВТБ лигасының плей-офф кезеңіне өту.